Өскемендегі 110 референдум учаскесінде дауыс беру жалғасуда. Қаладағы ана мен бала орталығындағы жүкті әйелдер мен жас босанған аналар саяси науқанға қатысты. Мұндағы 229 келіншек бүгін перзентханада жатып ақ өз таңдауын жасады. Айта кетейік, референдум қарсаңында ана мен бала орталығында 23 бала өмірге келген. Көңіл күйіміз тамаша, осындағы аналармен бірге мен де өз таңдауымды жасадым. Бәрі де балалардың болашағы үшін ғой.